Hürmet dostlar. Мен Нурханов Кайрат. Алматы облысы қоғамдық кеңестің мүшесі. Сіздерге мынандай бір Алматы облысының басшысына, білім басқармасына, жалпы азаматтарға, ата-аналарға бүгін 31 тамыз ертең Allah bilirse oku yılı bastaladı. Sonunda benim aytarım negizi bükül dünya yüzünde egede bilimi tömen ulttın memleket kurduğuna gededi. Sonunda kazır mısalga karantin de online de bizden kibir deb aytayık, şenelükler, başçılar, bilim salasındağı mısalı. Ustazlar, online oktuğun erine, jeñil, kibirge, kibir atanalarga öte kıyın. Ütkene, online mısalı, fizika, химия, биология, алгебра, математика сабақтарын atanalar oktalmaydı. Sonuçtan bükül dünya yüzünde misal kibir memleketler kazı talap etip jatır. Mına karantinde kıskartındar de. Sosiyakta men de aytar edim. Kürmetti atanalar, əsiresi atanalar. Sizler öz ballarınızın bilim üçün küresuleriniz gerek. Yani bilim salasından, mektepterden, bilim baskarmasından talap etuleriniz gerek. Kibir klaslarda, sınıftarda aşuğa. Misalı 8-ci, 9-ci, 10-ci, 11-ci klaslar misalga. Кіші класстар жарайды белгілі, балалар ауырады, бірақ үлкен класстарды, мысалы, санитарлық нормаларды сақтап, антисептиктерді, маска болса масканы, дистанцияны, мысалы, бір класқа қазір класстардың көбі босады, сондықтан бір класқа, бұрын 25 адам отырса, 10-15 адамнан отырғызып мектептерде, сондай жоспар құру керек. Әйтпесе біз мынандай карантин деп мысалы, пандемия, індет деп біз ұлтымыздың білімін төмен түсіріп аламыз. Кейбір ұстаздар бар білеміз. Мен өзім ұстаз, мұғалім, оқытушы болып істедім, колледжде сабақ бердім, университетте сабақ бердім. Қазақтың кейбір деп айтайық. Ұстаздары білім беруге кейгізде ерінеді. Жылда сол бір конспектіні, мысалы, университеттерде білем, колледждерде, жылда бір конспектіні әр жыл сайын бере береді. Жыл сайын олар кітапханаға бармайды, өзінің ана білімін дәрежесін жоғары көтеру үшін жұмыс істемейді. Бізде білесіздер ғой, облыста мысалы, аудандарда білім саласын көтеру үшін мәжбүрлеп жүріп істейді мысалы. Сертификат алыңдар, жылына 3-4 сертификат. А кейбіреулер сол сертификаттарды барады да просто сатып алады. А өз білім дәрежесін көтермейді. Ал мына онлайн тіпті жақсы болды кейбіреу ұстаздарға, кейбіреу оқытушыларға. Мен өзім ұстаз ретінде, оқытушы ретінде айтарым. Мен университетте 5 жыл сабақ бердім. Сонда байқағаным мен өзім жұмасына 3-4 рет барып конспект жазатын. Мысалы, экономикадан, менеджмент, маркетинг сабақтарынан. А мен байқадым, университеттің көп мұғалімдері сол кітапханаға бармайды. Жылда бір лекцияны оқи береді, қайта-қайта оқи береді. А жыл сайын қазір білесіздер, технология өзгеріп жатыр, білім саласы өзгеріп жатыр. Дүние жүзі мысалы қазір 21-ші ғасыр мысалы, роботизация дейді, басқа-басқа үлкен-үлкен ғылымдар дамып жатыр. Сол сияқты экономика саласы да. Сондықтан ата-аналар вот ертең мысалы онлайн жарайды, қоңырау онлайн болды дейік. Бірақ сіздер балаларыңыз үшін талап етіңіздер. Балалар мысалы 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші кластардың как раз мысалы химия, физика, алгебра, математика, биология сабақтары кіргізіліп жүреді. Оны онлайн оқу өте қиын. Ата-аналардың көбі оны білмейді. Сондықтан ұстаздар мектеп тарапынан, білім басқармасы тарапынан, министрліктен талап ету керек.
Белгилүү мөчөрдө жергиликтүү жерлерде класстарды ашу керек. Ойноого болмайды бул. Балалар билимсиз калат эртең. А билимсиз улутту ондай мемлекет курдуңба кетеди. Мен билем, онсуз да мисалы Алматы облусунда билим саласында кээбир проблемалар көп. Әсіресе мына мысалы мектеп директорлары мысалы жұмысқа алады, кейбір мектеп директорлары жұмысқа алады, ұстаздарды кейгізде ана қазақ айтады ғой ана. Бір соғым берсе сол мұғалім. Ауылдың ауданы білім саласында өте қиын болады. Сондықтан ойланыңыздар жұрт. Бұл бір жағынан Алматы облысының білім басқармасы басшыларына да арналады осы менің сауалым. Е ата-аналар, ата-аналар сіздердің конституциялық құқықтарыңыз бар. Балаларыңыз білім алу керек. Білім саласы мектептерде оқу керек ол. Яғни антисанитарлық жағдайларды сақтай отырып балалар мектепте оқу керек. Әсіресе 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші класстар. Жер жаннаты Жетісудың түлектері білімді болу керек. Білімді, ақылды, тәрбиелі болу керек. Сол, құрметті достар, мен осы жағдайды айтайын деп сіздерге. Ата-аналар әсіресе, прогресті көзқарас жасаңыздар. Конституциялар құқықтарыңызды талап етіңіздер. Карантин карантин мен, пандемия пандемия мен, бірақ балаларға білім беру керек. Балаларға білім беру керек. Жақсы, тыңдағандарыңызға рахмет.